Я қатысушылар көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы ма барлығы? Иә, бүгін енді жалғыз өзім жүргізіп жатырмын. Шахмырза жоқ. Жайдан жай эфирді өткізбейді. Жауапкершілігі өте мол кісі, білесіздер. Бірақ бүгін өте маңызды күн ол кісі үшін. Өйткені әкесінің атындағы Жәнібек Карменовтың атындағы дәстүрлі ән конкурсы жүріп жатыр екен және сол жаққа қарай кетті. Шахмырзаның жаңағы жоқтығын білдіртпейміз қатысушылар, иә, барынша белсенді боламыз, көтеріңкі көңіл күймен отырамыз. Шахмырзамен қатар екі жансаямыз да жоқ. Екеуі де денсаулық мәселесімен жоқ қазір эфирде. Жансая 18 жаңағы көз мәселесімен ота жасатып жатыр. Бағдарлама басталған кезде ең басында айтқан еді ғой, жақында бір отам күтіп тұр мені деп. Өйткені жаңағы көзіндегі трубкасын алғызу керек сияқты. Иә, маңызды болғаннан кейін жібердік. Ал Шалқардың жансаясы тісіне байланысты. Кеше біраз айтқан еді, тісім ауырып жүр деп, түбі қалып кеткен ғой деймін шамасы, иә. Ота жасатты деп жатыр ма? Қалай болды? Саламатсыздар ма? Кеше біз больницаға барған болатынбыз, стоматологияға. Сол кезде тісін дұрыс жұлтыққанда жұлған ғой дұрыс, бірақ асқынып кеткен ғой. Получается, порез болған жерде, кескен жерге тамақ кіріп кеткен. Сөйтіп кіріп, қалғанда қайттан оны кесіп, қайттан алды. Сөйтіп беті бас ісіп, қазір система алып жатыр. Білуімше, кәдімгідей түні бойы жанында болдың жансаяның, иә? Түнде жанында болғам, түні бойы мазасызданып ұйықтай алмады. Содан кейін де кішкене беті бәрі ісіп. Камила ханым, тіпті жедел жәрдем шақырттыңыздар деп естіп жатырмын, иә? Жедел жәрдем шақырттық, оның өзінде де дұрыс көмектеспеді, обезболивающий берді. Енді ол кісілер басқа, иә, ештеңе жасай алмайды ғой. Негізі жансаяның да жауапкершілігіне рахмет айтқым келеді. Өйткені қанша жерден жаңағыдай беті ісіп, дене қызуы 39-ға дейін көтеріліп тұрса да эфирге келді, студияға келді. Тіпті эфирге кірмекші де болды, мен сөйлей алмасам да, бірақ отырайын деп редакция алқасы жіберді. Бара ғой деп, өйткені расымен де отыратындай шамада емес қыз. Не дейсің, Кенже? Түнде жанында болған естеймін, ә? Бір түнде бір үйде болдыңдар ма? Енді ауырған соң кенже жанында болдым, ода тұрған не бар? Басқа адамдары бар ғой, енді өзінің туысқандары бар дегендей. Жоқ, именно мен болдым жанында, туыстар емес. Жансая бізге оны айтып қойды, иә, алдын ала. Ағам гастрольдік сапарда дейді, жеңгем төркініне кетті, сонымен мен жалғыз өзім халім өте нашар, Шалқар менің қасымда болады деп айтқан еді. Не дейсің, Нұрсұлтан? Естімей қалды. Жоқ, кенже таңғалып отырғанда бір түнде бір үйде ме деп, пойызбен бірге келді ғой екеуі. Сол кезде айтпадым. Енді пойызда тек қана екеуі ғана болған жоқ шығар. Енді екеуі ғана болады, бір пойызда екі адам болмайды ғой, қанша вагон адам болады ғой. Жоқ, кенже түсінсеші, енді адам ауырып отыр ғой. Ауырып отырсымен қалай тастап кетемін? Жоқ, ойым бәрі жаман. Мен бір жаман мақсатта, жаман ойда айтып отырмын. Сен жаман мақсатта айтып отырсың қазір? Жоқ, жаман мақсатта айтып отқан жоқпын. Просто енді оның да бір туған туыстары бар, ағайындары бар, сол неге көршілері бар деген сияқты. Мысалы қазіргі таңда мен білуімше. Жоқ, көршісін айтпайды. Қайдағы көрші, қайдағы туысқандар үйге өшкенде мен көмектесіп ма Шалқарға барып? Жоқ, бұл жерде Кенженің айтқанында дұрыс, мүмкін халық солай ойлап қалады, иә. Зато анықтап кетті Шалқар. Не үшін бірге ешкімі болмады деген сияқты біліп алдық зато. Зато барлығымыздың ойы таза болады. Халық жаман ойлап қалмасын деп отырған ешкім жоқ деп ойлаймын. Кім сайтыс бастаушы еді саған қазір? Негізі мына жерде Кенже жаңа кішкентай нәрсе мынандай қылып көрсетіп отыр ғой. Негізі онда тұрған ешнәрсе жоқ деп ойлаймын. Не істейсің енді? Жұп болайын деп жатқан, жалпы өзінің қызы, не істейсің сонда? Жоқ, сен ауыра берме, кеттің деп кетіп қалсың ба? Дұрыс деді, қасында болды, жаңағы барынша қолынан келгенше көмектесті, онда тұрған дым жоқ, керісінше мақтауға лайық деп ойлаймын Шалқар. Олар әлі жұп та емес қой, ұсыныс жасаған жоқ жұп болға, үйленген де жоқ әлі. Бірақ бір үйде Зарина, сен бар ғой, жұп болмай деп айтпай ақ қойшы, сен тамақ істеп жүрдің ғой, жұп болмай. Иә, шынымен сенің айтатын жөнің емес ғой Зарина. Бірдеңе болса неге андай бір жаман жағын қарастырамыз да, неге жан жақты ойламаймыз? Ауырып жатқан адам, бірақ бәрібір ішіне бүйтіп бір жаман ниетті ойлар тықпалу керек қой, иә. Енді сіздер Заринаның атам заманында жаңағы талқыланып кеткен тақырыбын әлі күнге дейін айтасыздар, иә. Сен сол үйге барып тамақ істеген едің деп. Енді Шалқар мен Жансая сәл қит етсеңіздер, бұл дүниені қатысушылар міндетті түрде беттеріңізге басатын болады. Ол жерде Жансая ауырды ма, жоқ па, ешкім оны елемейді енді. Бірақ енді жігіт пен қыз бір нық қадам басып келе жатыр ғой, мүмкін өздеріне сенімді шығар. Болашақта міне жақын арада үйленіп кетеміз деп, содан кейін қорықпай бұндай қадамдарға
барып жатқан болар, бірақ айтылмайды емес, айтылады. Я, бірақ жасырып қалса да ешкім оны білмей қалатын еді. Екеу ашығынан айтып отыр. Бірақ қыздың халі расымен де нашар болды деп жатыр маған редакция. Камил ханым, осы тұста мен бір айта кететін бар еді. Айта ғой. Бұл жерде қыз бен жігіттің мәселесі қозғалып жатыр. Біздің арамызда екі құрбының мәселесі қозғалып жатыр. Кешегі ситуацияға байланысты. Қандай ситуация екенін айқындап кетенді? Кеше осы жерде қатысушылар тарапынан айтылды ғой. Айжан мен Кенже қатты жақын жүретін болып кеткен, бірге қол ұстасып жүреді, құшақтасып жүреді деген әңгіме болды ғой осы жерде. Эфир біткеннен кейін Анель екеуміздің арамызда түсініспеушілік болып қалды. Анель екеуіңнің араларыңда? Екі құрбының арасында. Қызық, Анель енді өткенші дүние емес пе деген, е? Жалпы, сенің қазір үміткерің бар емес пе? Иә, менің өзім үміткерім бар ғой, Айжан. Камила ханым, менде үміткері бар адам тыныш жүру керек қой, мен де байқап жүрмін негізі. Бірге қайтады, бірге келеді. Анель қайда қалды деймін да, сен кішкене... Анель? Жоқ, Анель, ладно. Бывшаясы ғой, бұрынғы қызы, бірақ бұрынғы қызының подружкасымен жақындасу деген қалай сен үшін дұрыс? Бұл жерде Күмісай. Жоқ, бұл жерде мен сізге жаман нәрсе айтып жатқан жоқпын, бірақ шынымен көрінеді. Екеуің всегда бірге ойнайсыңдар, күлесіңдер. Қадымгідей, білмеймін, слишком жақын достық немесе кішкене кенженің сезімі бар сияқты маған көрінеді. Күмісай, осы жерде мен айта өтейін, я, сен қатты жақындасу, я, мүмкін бірге қайтатын шығармыз, бірақ күнде емес, кейде, өйткені екеуміздің адресіміз жақын. Бірге келеді деп бұл жерде жоқ фактті айтпай-ақ қой, басқаларға басқаша ой салып қаласың. Мен енді до конца айтайын, мен де сені до конца тыңдадым. Осы тұста енді біз кенже екеуміз 6 маусымда білесіңдер, осы жерде Кәмілі хан екеуміздің арамызда конфликтте болып қалатын еді ғой, кенженің тарапынан маған туысқандар жайлы көп тиісу, менің емес, кенженің тарапынан болатын. Екеуің осы маусымдағы кенже мен Аида сияқты едіңдер, қайта-қайта кенже тиісіп саған. 6 маусымда кенже екеумізде конфликт көп болатын. Бірақ ол конфликттің болғаны дұрыста деп те ойлаймын, себебі кенженің арқасында мен туысқандар мен табыстым, әкем мен сөйлестім, ол нәрсе ситуация жаман жаққа бұрудың қажеті жоқ, өйткені 6 сезонда осындай ситуациядан кейін жақсы нәтиже көрсеткеннен кейін кенже екеуміз енді жақсы араласамыз, себебі біз 6 маусымнан бері келе жатқан 7 маусымда екеуміз ғана ғой бір-бірімізді танитын, ода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын, сосын қатты жабысып жүр деп ондай әңгімені қозғаудың қажеті жоқ. Айжан, өтірік емес қой жабысып жүргенің? Мені юбка киіп, кенжеге ұнағың келіп жүрген өтірік емес қой? Кеше сен маған айтып едің ғой өзіңді жаңағыдай жігіттерге ұсынғаннан ұялмайсың ба деп. Сен өзің ұсынып жүрсің ғой кенжеге? Юбка кисе. Сырт көзден байқалып жүр ғой. Юбка кисе, мен өзіме жарасқаннан кейін киім, иә. Сен де осы жерде қысқа кимейді емес киесің. Сен маған әпкесің. Сен кенжеге ұнау үшін киіп жүрсің ғой. Сен маған әпкесің, мен сенен үлгі аламын. Сенің киген қысқаша ортаңды мен де киім, иә. Хорошо. Камила ханым, енді бұл жерде үміткерің бар екенін білем, бірақ үміткеріңмен енді кішкене саған ажырасқандығы кедергі болып жатқанын да білем, сыйластығымыз бар үміткеріңе деген. Бірақ Айжан мүмкін қыз баласы, мүмкін мойындағысы келмей, немесе айта алмай отқан шығар, бірақ мен сеземін, мен кішкене ішкі түйсіктерім сезет негізі. Сезімі бар сияқты Айжанның, және кенжеге бірақ сенімді емеспін, бірақ кенжеде кетар емес сияқты. Күмісай, сен сезімін өте дұрыс істемейді екен, себебі мен ол... Күмісай, мен айтып біле жатамыз оны. Күмісай, мен енді... қатты сезіп қояды екен де, көріп жүрміз осы жерде. Мен айтып отырмын барлығын ашығынан, кенженің үміткері бар, кенже екеуміздің арамызда ешқандай жақын деген қарым-қатынас жоқ. Білдірсе түсінуге болатын еді, қазіргі танысып жүрген жанында жүрген жан. Анель. Мен бір жағынан енді Анель 6 маусымда екеу жұп болған шығар, 7 маусымда да болды, бірақ та айрылысып кеткеннен кейін ол нәрсені қозғау, қызғану деген қаншалықты орынды менің ойымша, сол нәрсені түсінбедім. Мен де Анельдің парақшасына тіркелгенмін, және кеше стористерін көріп таңғалдым, мынандай видео салып қойыпты парақшасына. Қыз бен жігіттің достығында қаншалықты дұрыс бір-біріне жабысуы. Маған сол нәрсе қызық, мен всегда айтамын, эфир тез отырған кезде айтқан болатын, мен қыз бен жігіттің арасында достық бар екеніне сенемін деп. И менің де достарым бар, бірақ бізді де көп сигналы жабысып, бір-бірімізбен құшақтасып, вот деп, онда біз ештеңе жоқ екен. Бізде араласамыз, бірақ ондай жабысу, құшақтасу прям ондай жоқ екен бізде.
Сердце, каншал, кто дрос, он не сделает, не знаешь. Казбин, что это там достанда, прям жабуса. И киво, как парочка, сяхта, он уже жру, каншал, кто дрос. Осы мен не туралы айтқанымыз арғыра айта өтейін. Осы мен негізі бір күн бұрын біздің өзіміздің жеке чатымыз бар, құрбылар ретінде қосылатын. Сол чаттан Анель, маған деген сыйластарыңа рахмет, көрдім деп шығып кеткен болатын. Мен Анель, саған не болды, не болып қалды, кімге ренжідің, маған ренжідің бе, әлде басқаға ренжідің бе, айта өтші осы жерде. Не болып қалды деген кезімде ие сообщениеге айтып бермейді. Сосын мен хабарластым, сөйлесейін, не туралы болып жатыр, не үшін ренжіп жатыр, мен вообще түсінген жоқпын да. Сомен хабарласқан ғой. Бірақ сен нақты саған ренжігенін қайдан түсіндің? Ана чаттан шығып кетті. Оның алдында мысалы, мен өзімнің жеке қазір бизнесім бар да, смузи. Смузимен айналысам. Соны кезе бартермен де жұмыс жасаймын. Алдында осы Жаңыл ханмен бартермен жұмыс жасаған болатынбыз. Және сол тарапқа кішкене әнелдің қарсылығы бар. Мен сенен смузи сұраған едім. Мен оны Ұлжан арқылы білдім. Ұлжан, Анель не үшін ренжіп қалды, кімге ренжіп сөйлестің бе деген кезде, сен Анель саған смузи берем деген екенсің, Анельге сен бірақ оған бермепсің, Жаңыл ханға беріпсің деген кезде, мен соған ренжіткен деп ойладым, сосын қатты көңіл аудармадым. Енді ол нәрсеге бола шығар деп. Мен сөйлеспей жатып, неге Инстаграмға, историяға осылай жабысу дұрыс па деген кезде мен шын айтайын шок болып қалдым. Себебі өзімнің жақын аралас жүрген құрбымнан менімен сөйлеспей жатып, тек Инстаграм арқылы солай атака жасауды мен вообще түсінген жоқпын, Канал хан. Және хабарластың, көтерді ме тұтқаны? Хабарластым, көтермеді, сөйлескен жоқпыз. Мен жаздым, Анеля, не болып қалды, неге менімен сөйлеспей Инстаграмға осылай историяға салып отырсың, неге менімен сөйлеспейсің, мен жазғанда ответті қайтармайсың, сенікі дұрыс па деп едім, сен не жауап күтіп отырсың деп ары қарай өзі ашуланып кетті. Мен айттым, иә, түсінемін, сенде қызғаныш болу мүмкін, ол енді ара қатынаста болдыңдар, азды көпті болса да қызғаныш болады, бірақ та мен кенжемен ешқандай жабысып жүрген жоқпын, біз екеуміз инагда бірге қайтатынымыз болмаса деп мен түсіндірдім. Сосын кешірім сұрадым, Анель, кешір мені, ренжіме дедім. Жаңыл ханға келетін болсақ, енді Жаңыл хан сенің ата жауың ба? Кешірім сұрайсың деймін де, екеуің араларында, екеуің құрбы ретінде араласасыңдар, бірақ менің дым қатысым жоқ деп ойлаймын бұл жерде. Мәселе екеуміз, өйткені бізде Анель екеуміздің ара қатынасымыз әлде қашан тоқтап қойған. Мен ол кезде өздеріңізді көрдіңіздер, ортаға шыққан кезде айтқан болатынмын, анаммен таныстырамын деп. Бірақ ештеңе шықпаған соң таныстық тоқтайды деп екеуміз осы жерде бірге қоштастық. Одан кейін, тем более бұл ситуациядан кейін мен басқалар сияқты, мысалға басқа біреудің досымен жүріп кету ондай ойымда да жоқ, мысалға. И Айжанмен екеумізде де арамызда ештеңе жоқ, жай ғана әзілдесу бар. Осы студияның ішінде ғана шығар біз екеуміз әзілдесіп жүретініміз, бірақ көшеде постоянно бірге кездесу ондай жоқ қой, шынын айтқан кезде. Жаңыл ханға қатысты мәселе қозғалды негізі. Себебі Жаңыл ханға осылай, мен сұраған кезде смузиді бермепсің, Жаңыл ханға беріпсің деген сияқты конфликтті мен басқа біреу арқылы естідім, Анельдің өзінің аузынан естіген жоқпын. Жаңыл хан сенің ата жауың болса да, сен араласпасаң да мен араласатын шығармын деген болатынмын. Енді сен араласпайды, сенің араласпайтын адамдармен мен араласпауым міндетті емес шығар деп өзімнің ойымды, жеке пікірімді айттым. Жаңыл ханмен араласа бер, өзің білесің, кіммен аралассаң да біз сенен сұраған болатынбыз, қайда жүрсің, не істеп жүрсің деп бізге ответ бермей. Анельдің тарапын енді кішкене түсініп жатқан сияқты болып тұрмын. Қарашы, Айжан деген құрбысы бар, және қас жауы кәдімгідей, мына жерде бір жан үшін екі қыз біраз бір бірімен дауласты ғой. Қас бір жауы деп айтсам да болады. Жаңыл ханға сен жаңағы өзіңнің өніміңді бересің, бұрынғы жігітімен өте жақсы жаңағыдай тығыз қарым қатынаста болып кетесің, содан кейін ренжіп жүрген шығар. Сен менің құрбым едің ғой. Жаңыл хан маған осыдан бір ай бұрын театрға билет алып қойыпты. Мен оны білген жоқпын, жақын уақытта айтты маған, сен бір әке туралы спектакльге барғың келіп жүрген еді ғой, мен сен историяңнан көрдім, сол үшін саған орын алып қойған болатынмын, үшеуміз Біржан үшеуміз барайық деген. Біржан келмей қалды, сонымен екеуміз жүрген кезде Анельдің қарсы болуы, сен бізге айтпадың, ескертпедің, біз сенімен кездесейік деген кезде бізбен кездеспедің да, сен Жаңыл ханмен кездестің деген наразылығы болды. Камила ханым, мен кенжеге айтайыншы, кенжені ақ қуып отырсыңдар Айжан екеуің мына жерде. Айжан мақұл қыз ғой, сен еркек баласың, сен үміткеріңді ойлап отқан жоқсың мына жерде. Анель, Анель деп қайта-қайта Анель, Анель деп тоқтай тұр, Меруерт, мен сөйлеп жатырмын, өтініш, тыңда. Үміткеріңді ойлап отқан жоқсың ғой сен. Сендер өз достықтың не екенін білесіңдер ма?
Это мне кажется, сендер білмейсіндер достықтың не екенін. Анайлы деп сөйлеп болайын. Кенжеден сұрап жатырмын. Кенжеден сұрап жатырмын. Маған ұнамайды. Мен олардың арасында. Кенже жауап берсінші маған, пожалуйста. Сосын сөйлейсің, нәзік. Кенже жауап берсінші маған. Достықтың не екенін білесіңдер ма? Достықтың не екенін білеміз. Енді не? Болды ма? Жоқ, не сұраң кеп отыр? Мен Анеля деп мен шығардым ба? Сен вообще үміткерімді ойлап отқан жоқсың. Неге онда? Сен қара, ол әңгіме кеше шықты. Мен айтып отырмын, Анара бар, менің қазір үміткерім бар деп айттым. Ол бұрында тоқтаған деп қайталап айтып жатырмын. Сен қай құлағыңмен естіп отырсың? Кеше Айжан айтты, кеше Айжанға айтты, екеуіңді көп фан парақшалар қосып жатыр. Сен содан түйіп уже Айжанға кішкене айтуың керек еді. Айжан бізді елдің бәрі осындай деп ойлайды екен. Кішкене естейік, жақындамайық, сөйлеспейік. Кумысаевна же Анельде шығарып атыр. Одан басқа Айжан шығарып атыр. Мен шын айтсам, кенже ең соңғы вақыт менің жанымда жүр ғой, бізге барып қыдырамыз. Анарға өте сезім бар, мен білемін. Одан басқа. А, солай ма? Сезім бар Анарға. Негізі мен Айжанға сезім бар. Сіздер кейде бір-бірлеріңізді асыра жақтап кетпейсіздер ма? Осы бір кішкене өтірік ноткаларды қосып, өзіміз общий рилс шығарғанда көбі парақшада подписчиктер бәрі жазады. Неге ана бұрынғы Анель ма? Анель неге апармайсын? Анель қайда? Анау-мынау жазаттан сөмен Анель соған көріп қызғанған секілді. Камила ханым, мен айтып кетейімші. Одан басқа Кумысай, сен неге Анельді қоса бересің? Өз үміткері бар ғой. Жоқ, қазір ақыл айтасыңшы, кенже, еркек сұғы мойындасың, бірте концертке барған кезде есіңде ма? Кумысай, қоса отыр ғой. Ақыл, сен Анара мен аялым барған кезде көрдім ғой, Анарға деген отношениең вообще сезімің жоқ қой. Халатысына қарайсың, Айжан сенде не майысып отырсың? Жоқ, мен Анараға сезім бар деп айтқан жоқпын. Ой, айт кетейінші, айғаламандар дейсіндер, сөз бермейсіндер, енді айғалайым қаждыр аз. Иә, дұрыс, сөз бермейді өздері. Мен көбінесе кенже мен Айжанның қасында жүрем, үшеуіміз иногда қуамыз, солай сендер айтқандай. Иә, кәдімгідей, иногда Анна мен бірге де, но это сезім мүлдем жоқ, екеуі бір вайпта, бірақ та бір дос емес, қарындас пен әпкелі секілді болады ғой, ағасы күнде ұрай береді, сестренкасы ағасын ұрай. Осындай вайп, мүлдем сезім екеуінде жоқ. Сендер айтып жатыр, біз көбінесе олардың қасында боламыз, эфирдің сыртында мүлдем басқаша. Так что білмеймін. Мен Камилаға айта кетейінші, мен айта кетейінші, кенжеге не үшін наразы болып отқанын түсінбеймінші. Кенже не істеу керек? Айжанға ойбай жолама кет деу керек па? Иә, 6 маусымнан бері таниды, араласады, и че? Анараға деген сезім болмаса ашылар енді, сол сезімі ашылу үшін танысып жүрген жоқ па? Просто бұл жерде Камила, сен наразылығың не кенжеге түсінбеймін? Просто бұл жерде кенже еркексің ғой, шық мойындашы. Айжан, менің саған сезімім бар деп айтшы. Қайдағы сезім? Көріп жүр ғой, сезім деген ондай болмайды. Камош, сезім деген ондай болмайды. Жамырап кеттіңіздер, бір-бірден меруерт. Мен Камилаға айта кетейінші, Камила, сен айтып отырсың ғой жаңа, кенжеге үміткерің бар, ұялмайсың ба деп. Айжан ұялмай ма, үміткері бар ғой. Қысқа киіп алып. Оның үміткері жоқ. Үміткері жоқ. Мақұл, үміткерің келмей қалды сен, осы түріңді көріп келмей қалған ғой. Камила ханым, түріңе не болды? Жоқ, мен мына жерде айта өтейін, менің қысқа кигеніме айтып отырсың ғой. Маған күшті жарасады, жарасқаннан кейін. Жарастырған жоқ. Мен қара бал, менің ойымша жарастырған жоқ. Күшті жарасқаннан кейін. Дым да жарасып тұрған жоқ менің ойымша. Әдемі жарасып тұрсын. Кигенің көрі. Меруерт, Камила ханым, мен айта кетейін, көре алмай тұрсың ба сонда? Если фигура сонда бар жатса, Айжан смузиін алып, біз сенде де сонда фигура болады. Камила ханым, айта кетейінші. Менің өзіме жарасымда фигура бар, нәзік, сен айтпай қоймаған, жарай ма? Анель мен Айжанның достығына. Иә, Анель мен Айжанның достығына айта кетейінші дегенімде, негізі Айжан бұл жерде сенікі де кішкене қате болған сияқты да. Жаңылхан екеуі жаңа жау екенін біле тұра кішкене бәрібір оған кішкене неприятно болады Анельге араласқаның сенің, содан кейін ол ренжіп қалған, одан кейін и еще ол неде арақатынаста болып тұрып кенжемен сен жақын достасқаның да кішкене батқан ғой, содан кейін ол саған ренжіп қалған деп ойлаймын. Оның да Анельдің де бұл жерде кішкене ренішісі дұрыс сияқты негізі. Жоқ, иә, реніші барды. Бірақ бұл жерде екеуің бір вайптасыңдар. Кенжемен сен
Екеу, мүмкін сезімдері бар ма жоқ па, бірақ менің ойымша екеу жақсы жарасады. Просто бір-бірлерінен әлі ұялады, и әлі достықтан көп сезім жоқ деп ойлайтын сияқты. Бірақ одан достықтан да көбірек барлық махаббат бірінші ұрсат жігіт пен қыз. Сіздер өткен сезонда ұрсыңдар, енді махаббат болсаңдар болады. Жоқ, баста жауласу болды, қазір достасу, жайлап-жайлап махаббатқа айлануы да мүмкін. Жоқ, өздерің, бір түсінбейтінім қара, өздерің айтады, сенің анараң бар, үміткерің бар, ұялмайсың ба дейді. Енді кеп Айжанмен жарасасың деген қалай? Сен үміткерің бола тұра, енді Айжанға көбірек жақындап қойдың, несе жақындасу болмаса, мына жерде барлық сөздер болмайды, кенже біз ауадан алып жатқан жоқпыз. Жоқ, жақындасу, сен басқаша қабылдайды кесім, күмсай мен ештеңе істеп қойған жоқпын ғой оған. Неше, жоқ, істемесең де, екеулерің бір-біріңе ойындарың бәрі күшті, наоборот, күшті да, бірақ білмеймін енді екеулерің бір-біріңе қарай қадам жасай алмай жатқан сияқтысыздар. Жоқ, күмсай, рахмет, мен айтайыншы, кенже сен кішкене саған бір серьезность керек сияқты, серьезный болшы, сен қазір әңгіменің бәрін әзілге айналдырып жүрсің, күліп бар ғой. Жоқ, бұл әңгіме бекерден бекер шықпайды, сен бәрін сен әзілге айналдырасың да, просто бұл жерде Айжанның да жүрегі бар, анда отқан үміткерің бар, Анелдің де реніші бір жағынан орынды болып отыр негізі. Кішкене әңгімені әзілге, қазір де күліп отырсың, мен саған нормально айтып отырмын, кенже. Жоқ, мен Димашқа айта кетейінші, брат, сен алдында помнишь, кенженің өзі айтты ғой, мен нестабильный жігітпін деді ғой, стабильность деген менде жоқ деді. Енді содан кейін көрініп тұр ғой. Қайда нестабильный, жасы деген 27-ге келдің бе, кенже қайда нестабильность, айтсай серьезный болып жатқан әңгімеге серьезный қарашы кішкене. Күліп отырсың, бағана да қарап отырсың. Димаш, сонда сен Айжанды қызғанып айтып отырсың ба, не себепті қозғап отырсың? Димаш, саған айта өтейін, мына жерде жүрек туралы, сезім туралы сен айтпай ақ қой, а хорошо, осы жерде мен жылап кеткен адамның бірі сенсің. Просто маған кішкене жігіттің серьезность деген нәрсесі маған керек нәрсе, например, кенжеден оны көріп отқан жоқпын мен. Жоқ, серьезность дейтіндей мен миға қонбайтын айтсайшы, сен осы жерде күліп отырсың ғой, бағанда бір миға қонбайтын әңгіме айтып отырсың да, мен үміткерім Анара бар, мен танысып жатырмын, Анармен ешқандай ара қатынас жоқ деп айтсам, сендер өздерің қозғап жатсыңдар ғой. Енді бұл әңгіме бекерден бекер шықпайды ғой, кенже. Кенже, Анделян айтып бастаған сен, Күмісай. Әлі сен Анделя бар еді ғой, не себепті сен кім Айжанмен бірге жаңағыдай Айжанмен қосып жібердің ба? Адам миына қонбай отыр. Мен миым қабылдамай отқаннан кейін күліп отырмын ситуацияға. Мен Күмісайға жауап бере кетейін, осы жерде сен жаңа Жаңылхан туралы, Анель туралы айтып жатсың ғой. Мен сонда Анель басқа біреумен араласпайды екен деп, мен де сонда Жаңылханмен араласпауым керек па? Мен Жаңылханға айтқан жоқпын, бірге барайықшы деп. Жаңылхан өзі маған билет алып қойыпты, мен не істеймін? Анель қарсы шығады, бармаймын десе мен деп айтуым керек қой. Мен қалай жаңа реакция беруім керек, мен түсінбей тұрмын негізі. Анельдің ренжіп жатқаны туралы айтып отырсын, иә, ренжитін шығар, бірақ енді мен неше рет қақсап айта беруден шаршамаймын. 6-шы маусымнан бері араласып келе жатқан адам осы кенже, 7-ші маусымда бір-бірімізді жақын танитын адам ретінде біздің арамызда ештеңе жоқ болмайды да. Жоқ, енді сіздер жақсы білесіздер ғой, наоборот, егер көбірек жақындасып қойса, бұрыннан бері қатысушысылар, ол әңгіме болған, ол бұрында да болған, қазір де болады. Тағы да, жоқ, мен саған Жаңылханмен араласпа деп жатқан жоқпын, ол сенің құқығың, араласа бер. Просто Анелдің де ренішісі мүмкін сені жақын қабылдап қалды. 6-шы маусымнан бері осы студияда келе жатқан, жалпы кадр ішінде отырған 3 адам бар, иә, дәл қазір студияда. Ол Айжан, кенже және мен. Және менің есімде кенже мен Айжан бір-біріне қарсы жандар еді жалпы. Жоламайтын, ұрсысатын, тиісетін бір-біріне. Және 7-ші маусымда бұл жағдай түбегейлі өзгеріп кеткен. Кеше ғана бізде қанша 7-8 жарнама бар ғой. 8 жарнама бойы кенже мен Айжан бір-бірінен алшақтаған жоқ. Жанында ойнап жүр, қалжыңдасып, құшақтасуда бар, төбелесу бар арасында кәдімгідей. Кеше ғана айтқан едім Шах мырзаға, мына екеуі неге бір-бірінің қасынан шықпай қалған деп, аузымды жинап үлгермедім. Кешке Анель мынандай сторис жариялап жатыр. Бір жағынан оның да ренішін түсінуге болады. Кім біледі, қазір біреу тұрып менің сезімім бар деп мойындай ма? Жарнамадан кейін көрейік. Анель, маған көрсеткен сыйластықтарың үшін рахмет деп біздің тобымыздан шығып кетті дейді Айжан. Оған екі себеп бар. Бірі Айжанның Жаңылханмен бірге уақыт өткізіп жүруінде, екіншісі Анельдің бұрынғы жігіті кенжемен тым жақын дос болып кеткенінде. Айжан, қараш енді мысалға, кенженің жағдайында расымен де мен кішкене Анельдің логикасын түсініп жатқан жоқпын. Өйткені
егер кенже Анельді тастап кеткен болса, онда түсінуге болушы еді. Қыз әлі жаралы, қалай деген сияқты. Бірақ өзі, я жігіт үйленем деп тұрған кезде, өзі бас тартып кетіп қалды студиядан. Және кенжені қазір не үшін қызғанып жатқаны, мен түсінбеймін ол жағын. Бірақ Жаңылхан мәселесінде мен түсінем. Өйткені рас қой мысалға, сенің жауың болып табылатын адаммен сенің жан құрбың жақындасып қайта-қайта кәдімгідей араласып жүрсе, ренжейсің ғой. Достық деген сонда емес пе, сенің жауың, менің жауым деген сияқты емес пе? Камил ханым осы тұста енді, Анель мен Жаңылхан екеуі жау деп те айтуға келмейді негізі, бірақ араласпайтындар бар, бірақ сәлемдері түзу. Сәлемдер түзі бір-бірімен қатты кек емес, кектеспейді, қастаспайды. Бірақ та маған Жаңылхан өзі билет алып қойдым, бірге барайық дегеннен кейін мен қуана-қуана сол спектакльге барғым келгендіктен, я барайық дедім, мен ойша ішімде бір арам ойда болмапты. Ол енді бір факт, екінші факт мысалға Анель үшін, сен өзіңнің өніміңді жаңағыдай сұрап тұрған Анельге бермейсің де Жаңылханға бересің мысалға. Анель тарапынан я сұрау болды, содан кейін менде мынандай бір әдет бар өзі. Сәпшенен түйіне келіп тұрады, оны мен оқиым деймін дағыны ұмытып кетемін. Сол нәрсемен ұмытып кеткенмін. Соны маған сен вообще ответті қайтармадың, Жаңылханға смузи бердің дейді. Ол нәрсені болды, содан кейін ол айтты, мені мамама алып бергім келіп тұр смузиді деді. Сосын мен хорошо дедім. Уже содан кейін барып, ары қарай екеуміз де ұмытып кеттік негізі. Аласың ба деп мен де айтқан жоқ, ол да алам деп айтқан жоқ. Жаңылханмен неге спектакльге барған кезде айтты, мен Айжан, сен жақсы арықтапсың, мен де сен сияқты арықтағым келіп жүр. Организмді тазалайын, маған смузиңді берсең, бартер бойынша жұмыс жасайық деді. Сосын мен хорошо дедім де, біз ертесіне уже басып кеттік. Ойлану ондай ештеңе болған жоқ. Мен негізі ондай нәрсенің барлығын қатты қабылдайтын адам емеспін. Камила ханым, мен үшін ол норма. Мен білмеймін, соған бір таң қалып шок болып қалдым. Мен жерде Айжанды қолдап кетсем деп едім. Айтайыншы мен бір рет. Мысалы, мына жаңағы ситуация кенже мен Айжанның арасындағы махаббат анау мынау бар деп Күмісай мүмкін болашақты көріп тұрған шығарсың, бірақ болашақ қазір келіп тұрған жоқ. Екеуінің арасынан ондай сезім мен лично көрген жоқпын. Қарындас пен аға сияқты ойнағаны бар шығар, бірақ ондай сезім қазіргі таңда жоқ, болашақта болуы мүмкін. Бірақ ол жоқ қазір. Біз кенжекемізді адамдар не үшін қосатын білмейміз, ана біз Ледико периодтағы мультфильмде екі жынды бар. Сол сияқтымыз ғой біз екеуміз. Бір вайпта. Плюс пен плюс бірге жүреді, содан кейін күле. Айжан, соңына дейін менің ойымды айтып шығайыншы. Камила ханым, айтсам бола ма өз пікірімді? Айтам дегенімді айтып шығайыншы соңына дейін. Жаңа алдыңғы маусымда екеуің бірге отырыпсыңдар. Любой, мысалы, психология жағынан қарасақ, егер мына кісілердің бәрі бұл кісілерге жаңа адам, екеуі бұрыннан бір-бірін таниды, сондықтан жақын араласатын шығар. Мысалы, екеуі сондықтан бір-бірін жақсы түсінеді, бір вайпта, содан кейін бір-бірін қолдап жүр. Бірақ мына жерде бар ғой, жаңа айтып отыр ғой, Анельдің смузи дейді, және бір концерт дейді. Зарина, не болған? Мен айтайын деп отырмын ғой, расол пікірімді. Сосын мына құрбыға қатысты қызғаныш деген мен өзім жеке басым түсінбеймін. Мысалы, өйткені әр бір адам, бір тұлға, әркім өзі шешеді кіммен сөйлесетінін. Мен мысалы ешкімді ешкімге ешқашан қызғанған емеспін. Әркімнің өз шешімі кіммен араласса да. Мысалы, менің бір құрбым, маған қатты ұнамайтын немесе менің бір жауыммен араласатын болса, ол оның таңдауы, мен оның таңдауын сыйлаймын. Мен просто айтамын, егер сен ол адаммен сөйлескің келсе, сөйлесе бер, бірақ менімен жеке шық, одан бөлек. Мен сенен басым тартпаймын, бірақ өздерің жеке араласыңдар, менімен жеке аралас. Я на жерде енді жаңа, мен айта кетейінші, Күмісай, жаңа сөзімді жалғастырып. Жаңағы Айжан айтып отыр ғой, жылы жауып отыр ғой кенженің мәселесін, смузи дейді, концерт дейді, және кенжеден қызғанып отыр деген сөзден қашып отыр. Негізі басты мәселе ол смузиіңде, концертіңде емес, басты мәселе Анель кенжені қызғанып отыр. Және Анельдің қызғанып отқаны өте орынсыз, өйткені кенже Анельдің жігіті емес, бір таңсықта жүрген адам емес, өзі тоқтатты, өзі кетті. Білмеймін, сторис салып не ап тылтиып жүрген ол қызды мен түсінбедім. Просто Айжан, біз түсінем, я сен 6 маусымдан бері мына жерде отырсың, маңдайында жұлдызым бар. И жаңа смузи бірінге деп реклама жасай бермеші, пожалуйста, өзің неңді. Сен вообще білесің ба, что такое женская дружба, что такое женская солидарность мияқта? Біз жынды емеспіз, біз бәріміз көріп тұрмыз. Кенже просто Камила ханым, мен ойлаймын, кенже осы жерде неге мойындамай өтірктен ба күліп қоя салып жатыр? Просто екеуі қорқып тұр, қазір білдіріп қойсақ жобадан
жаңадан қуып жібереді. Ешкімге ескерткен жоқпыз деп, но біз соқыр емес, біз айналаңдар. Жауап берейтін мен, Саринаға. Сен осы жерде айтып отырсың, реклама жасамайық қой деп, ол реклама жасамаса да, оны барлығы біледі. Мен айналысатынымды әлеуметтік жерінен де барлығы көреді. Анелдің тарапына келетін болсақ, мен осы жерде тағы да айтып өтейін. Біздің арамызда достық болған, бар әлі де. Мен одан кешірімде сұрадым, Камила ханым, осындай жағдай болып қалған үшін. Я айбетпе, мен саған ескертпе осылай шығып кеткенім үшін. Мен екеуіңнің жаңағы қатты жау екендеріңді мен қатты жауда емесіңдер, бір как будто мен онымен вообще араласпай қоятындай. Мен сенімен де араласам, онымен де араласам дегенде мен барлығын түсіндіріп айтқанмын. Осы жерде маңдайындағы жұлдызың демей-ақ, барлығымыздың дәрежеміз бұл жерде бір, ешкім ешкімге жұлдыз болып кеткен жоқ. Мен қарапайым, кәдімгі сендер сияқты адаммын. Зарина, мен тағы да айтқым келеді. Кенже, мен сенен басқа ешкім былай ойнамайды. Сен де ойнайсың осы жерде. Кеше историяда өзің айттың. Кенже, менмен де тикток түсіреді, менмен де ойнайды деп. Өзің солай айтқан болатынсың. Зарина, енді өз сөзіңе өзің қарсы шықпа. Өз сөзіңе қарсы шықпа, хорошо? Айтып кетейінші, егер де дос болғанда, егер де шын дос болсаңдар, достың любой қателігін, выборын сендер қабылдайсыңдар. Өйткені ол шынымен де дос. Болмайды, бір жамандық жасады, болды, сен менің досым емесің, только жақсы кезінде сен менің досың. Это оның выборы. Сендер свободно дышать етуге беру керексіңдер достарына. Неғып сендер оларды жабасыңдар. Ол сенің жауың, но ол анау қызың жауын емес. Саған бір нәрсе жасады ма? Кім? Маған жалған ештеңе жасаған жоқ. Мен сені шатастырма, ол жамандық емес. Қатты дос кезінде сен ол ең жақын адамың. Егер сен жүректен дос болсаң, білмеймін, мен әркім әртүрлі, бес саусақ бірдей емес қой. Мүмкін сіздер қызғанбайтын шығарсыздар, бірақ мен де қызғанам. Значит, сені қызғанып, ренжіп тұрма, сені өте жақын қабылдаған, значит, Анель. Сенің досың, сен әркім әртүрлі ғой, әркім әртүрлі ғой. Ладно, сіздер түсініп отырым, шұғыла, сені нәзік қызғанбаймын, мен қызғанбаймын деп жатсыңдар. Бірақ қызғанатын адамдар, например, мен қызғанам. Камила ханым айтып жатыр, тоже мағандай ренжеймін мен де. Егер ол адаммен араласса, мүмкін мен араласуды жалғастыратын шығармын. Бірақ бұрынғыдай болмайды. Мен сондаймын. Мен қызғаншақ сондай адамдар болады. Шынымен қызғанады. Сенің айтқан орынсыз неге білесің ба? Орынсыз неге? Өйткені сен жаңалқамен араласасың. Сен как будто мына жерде жаңалқанды как будто жау қылып тастадың да, жаман қылып тастадың, жаман қыз ретінде. Төмен түсіріп жатсың кәдімгідей. Екеуінің арасында ондай конфликт болатындай, жарайды, бір жігітке бір проблема болған шығар, мәселе болған шығар ол эфир барысында. Бірақ эфирдің сыртында олар бет жұлысып, ұрсатындай дәрежеге жеткен жоқ. Егер жау болып кететіндей, саған жаңалқан барлығын айтқан шығар, не себепті жаңалқанды жаман. Мен білемін олардың жаман қыз ретінде көрсетіп отырсың қазір. Наоборот, сен жақсы араласасың ғой онымен. Иә, бағдарламамызды жалпы бүгінгі эфирді 6-шы маусымның да қатысушылары қарап жатқан сияқты. Арасында әрине Анель бар, хабарға шығам деп жатыр жарнамадан кейін. Және Анельден басқа да тағы да бір 6-шы маусымның қатысушысы, менің де айтар пікірім бар, мен де хабарласам деп жатыр студияға. Ол кім екен? Жарнамадан кейін. Тақырып негізі Кенже мен Айжанның жиі бір-бірімен араласып, кәдімгідей ойнап жүргендері жайында басталған еді. Бірақ қыздар арасындағы бір жаңағы құрбылық мәселесіне ауып кетіп жатқан сияқты, е? Кенже мәз, білмеймін. Тақырыптан қашпаратқаныңа мәзсің бе? Жоқ, мына жерде ситуацияны басынан ашып айтып берейінші. Өйткені бағана ақылда уже қате айтып жатыр да, уже кімге анара деген сезім бар деп. Негізінде әлі сезім жоқ, ол бір. Өйткені мен де мынандай ой болды да, Анелемен тоқтатқан кезде мен бірдесіне іштегі сезім менде өшіп қалған жоқ. Ұнату кәдімгідей жақсы көру болды. Одан кейін бір ұмыту үшін барынша енді келген анарамен бірге көп уақыт өткізу арқылы ұмытуға тырыстым. Сен жаңа мына жақта не болғанын естідің бе? Бір қызғаныш ноткалары болды мына жақтан. Естідіңіздер ғой, қатысушылар, иә, болды, иә. Менің сезімім әлі соңына дейін өшкен жоқ десе, не болды сонша күрсініп деп, Айжан? Жоқ, өзі отырып отырып сонша дегенге айтып отырмын да. Не болды сонша? Шығып кетті бірақ, иә. Қайттан уақытта артқа айналдырса айтпас па едің сол сөзді? Бірақ не болды сонша күрсініп? Күрсінгенде енді үйленейін деген қызы еді ғой, сол жайында айтып жатыр. Екеуі енді екі жаққа кеткен адамдар ғой деймін да. Бірақ Кенже, мен сені қызық көрем. Сезім. А,
айтқым келген жоқ, не туралы ойлап отырсыздар. Мен вообще Анельге қатысты нәрсе айтқым келген, мен Кенжеге вообще екеуміздің арамызда дым сезім жоқ, мен айта беруден шаршамаймын бұл нәрсені. Айжан, сен тырысып жатсың ғой көрсетпеуге, бірақ дене тілі деп өзің айтатын едің ғой, дене тілдерің прям айтып жатыр, что ұнататыңды. Бағана кімде YouTube-та да меруерт жараспайтын сияқты, ештеңе шықпайтын сияқты десе, Айжан айтады, қызғанып жатсың ба дейді. Мен просто анандай, мен микрофонсыз көп сөйлеп қоятын адам, мен прикол ұстап көп сөйлеп қоятын адам. Мен де солай шығып кетеді негізі. Қызсың ғой, иә. Мен де солай шығып кетеді, мен өзім анда әзілдеп сөйлеген жақсы көретін адаммын. Мен как всегда без микрофона болса да барлығын әзіл айтып отырамын. Айтшы Кенже. Әзілдің астында бір шындық бар. Айтшы Кенже, неге Айжан жақтамай отырсың сен? Айтшы Кенже деп жатыр ғой. Айтса екеуміз прикол ұстап жүретінімізді. Жоқ, екеуміз әзілдесеміз, бірақ мысалы мен басынан бастап айтамын дедім ғой, сөзімді аяқтаған жоқпын. Одан кейін ұмыттыру үшін барынша енді анарамен сөйлесіп көрдім. Анара вообще мына жерде аталмайды екен негізінде. Қызық, иә? Қызық ол бір жағынан. Бірақ та да оған дейін де мен баса қызбен, жарайды ұмыттыру үшін де баса қызбен сөйлесім келген. Ол қыз да студияда отыр негізінде. Ол туралы да айтылған болатын осы эфирде. Мүмкін анальмен тоқтап қалғанның өзінде де, мүмкін сол қызбен сөйлесіп, сол қызбен ара қатынас құрғым келген, танысып көріп. Бірақ ол Айжан емес еді. Микрофон неге тастайсың, Айжан емес деп айтсаш та қанса кім екен? Жанель деп ойлаймын өз басым. Жанель сияқты. Өйткені Жанель мұнда үміткер болып келген кезде Кенже бұрынғы танысым деп айтқан болатын. Қазір осында студияда отыр дейді, мүмкін Жанель деп ойлап отыр. Жоқ, оған неге таңғалып отырсыңдар? Алдында эфир барысында Шах мырза өзі айтқан емес па? И оны Кенже өзі мойындады. Жанель де оны енді айтасы, бір қыз емес Жанель де бонда. Кенже немене жасырып отырсың? Жоқ, Анара есімін есімі неге аталмайды деп күйіп пісіп жатсақ, мына жерде Жанель есімі тағы қосылып жатыр, иә? Жоқ, енді айтып жатырмын мында. Сезімім Анельге болды, және осында бір қызға содан кейін сондай ойым болды, отбасы құрып кетемін, ана қатынас құрамын деген бір. Бітікші, Жанеля, жігіттердің жүрегін алып біттің ғой мына жерде студияда. Бірінші, Айжанмен мәселені шешіп алайықшы, иә, ары қарай кете берсек, қыздардың есімдері аталып жатыр, тізбектеліп жатыр. Айжанның құрбысы хабарласып тұр біздің студиямызға. Сәлеметсіз бе? Шақ мырза, Камила ханым, сәлеметсіздер ме, қалайсыздар? Сәлем. Сәлеметсіздер ме? Шақ мырза жоқ, өкінішке орай. Бүгін жоқ па Шақ мырза? Иә, Камила ханым ғана отыр. Камила ханым, сәлеметсіз бе? Дауысын танып отырсыздар ма? Ау? Анель емес. Ұлжан деп Камила дұрыс айтып жатыр. Сәлем Ұлжан, қалың қалай, барлығы жақсы ма? Жақсы, шүкір, өздеріңізде қалай? Шүкір, біз аман есенбіз, бірақ бір мына жерде ыңғайсыз тақырыптар көтеріліп жатыр, және сен де мен де эфирге хабарласқым келеді деген ниетіңді білдіріпсің, демек айтарың бар. Иә, мен негізі жұмыста отырғам ғой, сөйтіп маған Анель звондайды. Эфирді қосшы, қарашы деп. Сосын қосып қарасам, Айжанның айтқан пікірлерін естіп жатырмын бағанадан бері. Айжан, білмеймін саған не болғанын, қандай нәрсе саған осы бүкіл біздің арамызда болған нәрселерді эфирға шығаруға не түрткі болды саған, айтшы. Сен Кенжеге сезімің болса, неге бізге айтпайсың? Мен сенен сұрадым ғой жеке сөйлескен кезде. Айжан, Кенжеге ұнататын болсаң, Кенжемен қосыл, мен Анельмен сөйлесемін ол жағын. Енді құрбы ретінде Анельді мен түсінемін. Өйткені мысалы сенің жігітің болса, мысалы, иә, до этого жүрген, иә, сенің жақын құрбыңмен, мысалы мен деп айтайын, иә, мен сол баламен сөйлесіп жүрсем, құшақтатып жүрсем, сенің де көзқарасың маған өзгереді ғой. Мен саған сол нәрсені айттым ғой, сен айттың, хорошо, түсіндім дедің. Бірақ таңертең сөйлестік, біз сенімен айттық, кездесеміз дедік, сен хорошо дедің, үшеуміз кездесіп сөйлесетін едік. Сен алдыңда бүгін бәрін эфирға шығардың, не себепті? Мына жерде енді Ұлжан, сен бағана біз бүгін басқаша сөйлескен сияқты едік, иә, эфирде басқаша әңгіме айтып отырсың. Жарайды. Айжан, мен перепискаларды жіберейін ба? Сондайға дейін кетіп қалдық па? Хорошо. Қазір сен мен өтірікші қылдырып отырсың, мен саған не деп айттым бағана, группада не деп айттым? Мен саған айттым, Айжан, ладно, типа успокойтесь дедім, не істемеңдер. Зачем жігітке бола бір, негізі шыны керек, сен білесің, иә, жан сырымызды бәріміздің, Анельдің де менің де секреттерімізді білесің, иә?
Ұлжан, мен мына жерде кенжемен жабысып алып жатқан жоқ, мен кенжемен жүріп кетіп жатқан жоқ. Біз, мен сендерге де айттым, кенжемен 6 маусымда араласқанымыз туралы, қазіргі кезде араласамыз деп айттым. Мен Анельдің және кенженің екі ортасына түскен емеспін, екеуін айырып жерген мен де емес деп айттым. Екеуін қосуға да тырыстым мен кезінде, кенжемен де сөйлескім, кенже де маған сұраған, Анельдің маған деген сезім бар ма, қалай ойлайсың, құрбысы ғой деп. Екеуміз бірге уайымдаған адамбыз, мен бұл жерде кенжемен қосылып кетесіз деген нәрсені айтпай-ақ қойыңдаршы. Сосын мен группада я жазған мәселе болды. Мен сосын саған айттым, мен вообще сол группада айттым. Анельдің өзі енді неге сөйтіп отыр, до конца барам деп отыр, мені кешірмей отыр, мен не аяғына жалынайын ба дедім ғой сол кезде. Жоқ, сен неге эфирға шығарасың? Қалжыңда сөйлестік қой біз, сенімен шештік қой проблема, неге сен эфирға шығарасың бұл нәрсені? Бұл жерде деген Анельдің анасы көріп отыр мысалы, иә, сен анасын білесің. Негізі, Ұлжан, қараш, мысалға, бұл тақырып неге эфирге шығып кетті? Бастаған Айжан емес қой. Анельдің жаңағы бүкіл халыққа жариялаған сторисінен басталды ғой мысалға. Камила ханым, мен түсінем, иә? Қанша жерден ол нәрсе шықса да, иә, Айжан просто үндемеу керек еді. Мен сол нәрсе, если Айжан үндемеген кезде, мен... Бірақ неге үндемей қалу керек Айжан? Өйткені Анель барлық халыққа үндеу жариялап жатыр ғой. Жалпы нақты кенжемен Айжанды меңзеп тұрғаны бәріне аян. Барлық көрермен түсінді меніңше. Халық басқаша ойлап. Мысалға Айжан үндемей қалса, демек ол пікірмен келісті деген сөз, демек кенжені ұнатады деген сөз емес пе жалпы? Енді қыз бала ретінде мен Анельді түсінемін. Оның ашуы келеді, иә. Қыздар эмоционально болып келеді ғой. Все равно ішіндегі нәрсені олар сақтай алмайды да, шығарғысы келіп тұрады да. Сол себепті ол ашумен шығарылған нәрсе ғой. Бірақ екеуі сөйлесті, проблеманы шешті таңертең. И қазір эфирға кіріп осындай нәрсе айтып отыр. Ұлжан, проблема шешілген жоқ. Мен Анельден кешеден бері кешірім сұрадым, иә. Анель, осындай жағдай болған үшін, кішкентай мелочь үшін біз арамызды бұзып алмайықшы, ары қарай до конца араласайық, группаға қайтадан қосылшы дедім. Ол Анель айтты, мен если группадан шықпасам, сол мәселе қалып қоятын еді деп. Сен маған қазір үндеме деп отырсың. Мен үндемейтін болсам, сол мәселе тағы да қалып қоятын еді. Халық сосын мен туралы не ойлайды мысалы, айтшы. Не ойлайды кенжекеміз туралы? Сосын мен осы жерде шырылдап жатырмын. Не үшін шырылдап жатырмын? Кенжекеміз доспыз деп шырылдап жатырмын мен. Кенженің артына еріп, иә, кенже мысалы сен қолданып жүр, шыны керек. Ол Анельге андай өзің қалай айтсам болады, мейіт қой, сол себепті саған жақын жүр да. Жоқ, Ұлжан, мына жерде сөзің қате болып жатыр ғой. Қолданып деген сөзіңді дұрыстап айтып кетші. Мен негізі шыны керек, сен вообще естігімде келмейді. Кенже сен, иә, Анельмен жүрдің, иә, көп нәрсе бастарыңнан өтті. Барлық нәрсені білеміз, қалай болған, не болған, иә. И қазір келіп эфирға келіп өтірік екі жүзді болып отырсың. Ондай нәрсеңді айтпай қоймаған. Мен қазір Айжанға тек өкпе ренішім бар, соны айтқым келіп отыр. Ұлжан, біз Анель, кенже үшеуміз бірге жүрген, бірге баратынбыз. Алдында екеуі жүрген кезде де бірге мен қастарында жүрдім. Сол кезде де біз кенже екеуміз көп ойнаймыз негізі. Ойнап сөйлескен кезде Анель ол кезде вообще қызғаныш білдірген жоқ. Қазір неге қызғаныш білдіріп отыр, мен түсініп отқан жоқпын. Анель не деп айтты? Есіңде ма? Нені? Бір күн бұрын кездесердің алдында Анель бізге не деп айтқан есіңде ма сенің? Жоқ. Кенже не деп айтқан біз жайлы? Не ол? Есіңде ма? Мен неше түрлі нәрселер есіме түсіп жатыр, не айтты? Есіңде ма, сол нәрсе бір ақ нәрсе ғана айтылды кенже жайлы. Сол нәрсе есіңде ма? Соны біле тұра сен сол нәрсеге өзің барып отырсың да. Екі сұрақ бар Ұлжан саған. Кенже Айжанды қолданып жүр деген сөзіңнің астарында не бар, не жатыр? Соны түсіндіре кетсең, және кенже қыздар жайында не айтты? Екі тақырыпты айқындап кетші. Енді не айтқан жайлы мен айтқым келмейді қазір негізі, шыны керек. Бірақ неге мен олай ойлаймын, кенжеде андай кек қайтару мақсатында депші. Өйткені енді Анель қалай кімге кенжеге жоқ деп айтқандықтан, кенжеде бір андай өкпе реніш қалып қалған сияқты да. Сол себепті қазір мысалы басқа да қыздар бар ғой эфирде, неге басқа қыздармен сөйлесемін? Ұлжан, сен айтып отырсың қазір не? Әдейі Айжанның жанында жүр дейсің ғой. Аха, ол жағын түсінікті. Әйтпесем Айжанды қолданып жүр дегенде енді халық неше түрлі ой жалпы өздеріне ойлануы мүмкін, иә. Екінші сұрақ Ұлжан, не деп едік жаңа? Не деп айтты кенже? Кенже қыздар жайында не деп айтты? Сен эфир заңдылығын білесің Ұлжан, бір дүниенің жаңағы ұшын шығардың ба, оны соңына дейін енді айту керек. Кенже айтқан болатын, Айжан мен Ұлжан мен араласпа, олар жаман қыздар, олар сені құртады, олар андай да мындай деп айтқан болатын. Бірақ келесі күні білмеймін, аяқ асты кенженің басына не ұрғанын,
төртеуміз отырып кездесейік, Ұлжан мен Айжан шақыр дейді. То бірте араласпа дейді, то араласып дейді, оны қалай түсінуге болады. Қалай, қай жағынан түсінесің ол нәрсені? Расымен де айттың ба сөйтіп Айжан мен Ұлжан жаман қыздар деп? Жоқ, фактпен сөйлейді. Факт болса, иә. Онда мойындайтын едім. Ешқандай факт жоқ. Андай адамға бұл жала жабу болып есептелмейді. Сенде хотя бы өміріңде бірінші рет болса да еркек ретінде сөзіңе, айтқан сөзіңді мойындашы, пожалуйста. Жоқ, еркек ретінде мойындап отырмын. Қазір еркек ретінде деп айта берудің қажеті жоқ. Мына жерде тыр жалаңшы жүгіріп өтпеймін ғой, по-любому. Ол түсінікті жағдай ғой. Мойындаса айттың ғой, сол сөз айтылды ғой. Аузынан шықты ғой сол сөз. Ондай сөз шыққан жоқ. Кенже, қойшы, 200 мыңды қазір көрсетпей қойшы, пожалуйста, эфирде. Өзіңді ангел қылдырып көрсетпей ақ қойшы, эфирде бір керемет адам ұқсап. Жоқ, мен пендемін. Осы сыртта қандай адам екеніңді, зачем сен қазір осындай нәрсе істеп отырсың, адамды өтірікші қылдырып. Егер ол нәрсе болмаса, мен никогда айтпаймын. Мен қалай болды, солай айтып отырмын. Ешқандай сөз қосып та тұрған жоқ мына жерде. Ұлжан, сені... Егер қазір отырып, анельді түсіргілерің келеді да, бірақ бір жағынан ол нәрсе дұрыс емес. Адам эфирден кетті ма, болды, ол нәрсені қозғамаңдар. Ұлжан, анельді түсіргім келсе, мен басқаша нәрселерді айтып қоса салатын едім. Мен бұл жерде адамгершілік нәрсемен айтып тұрмын. Мен анельден неше рет кешірім сұрадым деп те айттым. Енді не істейін, айтшы, Ұлжан, сенің бойынша не істейін? Анельдің үйіне барайын ба, 101 роза алып? Жоқ, түсінші, мені де қыз ретінде түсінші, мен не істеуім керек енді? Мен кешірім сұрап отырмын ғой. Айжан, Анель сені кешірді ғой, неге сен қазір... Кешірім сұрағанға ответ берген жоқ қой, Ұлжан, ответ берген жоқ. Ол маған айтты, ол маған айтты, ол группаға жазбайтын еді ғой, если сөйлескісі келмесе, ол саған жауап берді ғой. Ұлжан, енді қараш, мысалға, егер де мен қазір кіммен Айжанмен жүріп кетсем, мысалы, сөз салып, онда айтуыңа болушы еді, пайдаланып жүр, әдейі жаңағыдай менің досыммен жүріп кеткені үшін деп, кек қайтару мақсатында деп. Бірақ мен қазір айтып жатқан жоқпын ғой, Айжанға сезім бар, мен екеуміз жүргіміз келеді деп, ондай әңгіме болған жоқ қой бұл жерде. Кенде, біз сені білеміз ғой, қандай адам екеніңді. Ол қазір емес шығар енді, может, уақыт өте келе сен деген сөз салуында мүмкін аяғасты өзіне андай не жинау керек қой, рейтинг все равно. Сен енді все-таки біреудің жолаушы досысың ғой, сол себепті сондай нәрсе болады ғой. Ұлжан, бір нәрсені түсінбей жатырмын мен. Анельді тастап кеткен кенже емес қой. Неге бұндай ботқа жасап жатсыздар? Мына жерде жалынды жігіт, бірге болашағын көрді Анельмен. Анельдің өзі бас тартып кетті ғой енді, сезімі жоқ қыздың. Енді неге қызғанып жатсыздар? Ол жігіт менікі де болмасын, біреудікі де болмасын. Рұқсат бермейсіздер ме сонда кенжеге енді ешкіммен жалпы ары қатынас құруға? Камила ханым, сіз просто көп нәрсені білмейсіздер ғой. Эфир енді редакцияда ол нәрсені білмейді. Бірақ мәселе негізі екеуінің айырылысуы вообще негізі басқа нәрседе болған болатын. Енді сен біздің көзімізді ашсаңшы онда, сен барлығын білетін болсаң. Мен ол нәрсені айта алмаймын. Оны егер де Анель өзі шешіп айтам десе, эфирде айтсын. Бірақ мен оның ішінен кетіп айтамын. Бұл жерде Ұлжан, бұл жерде себеп мында. Анельдің сезімі жоқ кенжеге. Бітті. Мүмкіндік берді қыз баласы өзіне де, кенжеге де бір сезімім ашылар, мүмкін барлығы жақсы болып кетер ме деп. Болмады бірақ, болмады. Меніңше қалған себептердің барлығы жай ғана сылтау. Олай деп ойламайсың ба? Мысалға, егер Біржан мына жерде Анельге қалай айтсам екен, сатқындық жасады демей қойын, бірақ соған жақын дүниелер жасады ғой осы студияның ішінде. Бірақ дегенмен жігіт шақырған кезде қыз жүгіріп бара берді. Неге? Өйткені сезімі болды. Сезім бар жерде қалған дүниелердің барлығы маңызды емес. Кенжеге сезім жоқ, бітті. Осы емес па себеп? Ең басты. Қанымның бар сезімі болды. Анельдің сезімі болды. Мен құрбысы ретінде сезім болса неге соңына дейін бармады ендеше? Мысалға кенже білмеймін, басқа қыздармен сөйлесті ме, көзіне шөп салу фактісі болды ма, жоқ әлде тойға жаңағыдай асықпай Анельдің басын өтіріктен айналдырып жүрді ме? Мысалға толықтай дайын болып жүрді ғой жігіт. Соны кенжеден сұрақта қалай бол, не себепті екен? Кенже өзі біледі ғой кімге не айтқанын. Ұлжан, сен қызықсың. Мына жерде біздер барлығында осы жерде Анель екеуміз отырып ортада барлығын айтып берген болатынбыз. Сен өзің бір үшінші адам, бөлек адам болып құрбысы, мүмкін саған басқаша айтқан шығар, эфирде маған басқаша айтқан шығар. Саған қалай айтты, соны ашық түрде осы жерге барлығымызға айт онда. Онда айт, иә. Толық айтқан жоқсың барлық нәрсені. Толық айт осы жерде. Қазір эфирге қосылады ғой, сол кезде айтады. Сен бастап отырсың ғой, Анель бастаған жоқ, мен бастаған жоқпын, сен айтып отырсың, бір нәрсені жасырып отырсыңдар деп. Қараш, Ұлжан, біз кенженің нұсқасын білеміз, тыңдадық студия ішінде. Анель келіп өзінің нұсқасын айтты, ара қатынас тоқтады, бірақ үшінші адам сен пайда болып тұрсың, мен нақты себебін білем деп. Ендеше айт, бастасаң.
Баған енді қыздардың аты атауын жатыр ғой эфирді. Қай қыздардың аты? Бір қыздың аты, есім аталды ғой. Жанелді айтып тұрсың ба? Иә. Аха, оның не қатысы бар? Кенже таныстырам деді ғой атанасы мен. Анелді. Анелді. Иә. Бірақ ол сол эфирді сол сөзді айтып алды да, бірақ эфирден кейін байли шығып байынды. Басқана, уже басқаша айтып бастады да ол нәрсені ше. Қалай? Жанелге деген сезімім бар деді. Кімге, Анелге ме? Иә. Кенже? Ондай әңгіме болған жоқ, өйткені қазір сен тағы да жала жауып отсын. Егер де Анелге ме солай айтсам, Анель осы жерге келіп айтушы еді. Екеу арағатынасы да кішкене конфликт болған кезде, мен де бірге барғанмын, бірге саябаққа барғанбыз, бірақ мен бірге бардым екен деп, қастарында әңметін да, өзек тыңдау үшін барған жоқым, просто Анел қатты ашуланып жатса, мен басам деп бардым, бірақ мен бөлек, вообще айдалада жүрдім, екеуің сөйлестіңдер ғой. Біздер тек қана үшеуміз барған кезде, негізі көбінесе мен тыңдаған жоқ Анелдің тарапынан, содан кейін барып Айжанға айттым. Егер де Айжан, сен қазір сонда Анелдің айтқан, менің айтқан сөздерімді өтірікке санап отырсың ғой, ә? Именно қандай сөзді? Өтірік деп жатқан жоқ, мен естіген жоқпын дейді. Жанель жайында, мен естіген жоқпын. Жанель жайында, шын айтам. Бәріміз бір группада үшеуміз отырамыз ғой, сонда деген, екеміз ғана естиді екеміз, Айжан ғана естиді. Ұлжан, сен білесің ғой, мені сообщениелерді оқиым деп, арғарай оқымай қоятынды. Көп сообщение алып тұрсам, мен бәрін оқып отырмаймын. Тек ана сендер видеосыныппен сонда бастан кезде қосыла салам, оны білесің. Еще Анелдің сестренкасы бар. Жарайды, ақыры Олжан сен былай айтып отырсың. Қазір бір минут қарашы, мысалға Олжан, мен енді мен түсініп отқан жоқпын. Мен де әйел баласымын, сен де әйел адамысың. Қарашы мысалға, егер жүріп жүрген сенің жігітің, міні ел алдына шығып, мен сен атанам, мен таныстырам, болды осы күзде үйленеміз деп жүрген жігіт, сыртқа шығып, менің басқа қызға сезімім бар десе, онда тасталқанын шығармайсың ба? Сол жерде, одан кейін эфирге келіп айтпайсың ба ол жайында? Мені алдап жүр, мына қызға сезімі бар екен деп. Ең болмағанда халық алдына шығарғың келмесе, меніңше Анел редакцияға айтатын еді оны. Кенже, представляете, кенже маған осындай әңгіме айтып жатыр деп. Біз Анел үшін бөтен адам емеспіз, бізге келіп айтатын еді ғой мысалға. Сіз Анелді білесіз ғой, ол деген енді кенженің шын негізі түсіргісі келген жоқ эфирді. Жоқ, мен Анелді жақсы білем, бірақ Анел бізден бір құпия жасырған емес осы күнге дейін. Жалпы не болып жатыр білесіздер ғой, редакция алқасы, Венера ханым мысалға барып сіздермен эфир алдында әрдайым сөйлеседі, қатысушылар мен, үміткерлер мен мысалға Анелді жақсы танимыз. Айтушеді ғой, Венера ханым, ойлаңызшы, маған сөйтіп айтып жатыр, қалай жалғастырам мен деп. Мына жақта түсініксіз жағдаймен кетіп, ақыр аяғында бір Анел кінәлі болып қалды ғой мысалға. Қалайша өзің ондайға қиды? Ол айтқысы келген, Венера ханымға айтқысы келген. Бірақ мен оған айтқам, не қыласың ол нәрсені қозғамай ақ қой. Отшы екеуің жақсы отношенияда екі жаққа кетіңдер, кететін болсаңдар деген. Ұлжан, сен осы жерде айтып отырсың маған, сен барлығы есің. Сен өзің сол әңгімені бүгін эфирде ашып отырсың ғой, өзің жаңағыдай. Анелге жалған әңгіме айт деп кеңес беріп, енді бүгін ашып отырсың ол әңгімені. Ол жалған нәрсе айтқан жоқ қой Анел деген. Просто видите, бұл жерде деген Анелдің де дәрежесі түседі, кенженің де дәрежесі түсетін еді да, ол нәрсе ортаға шығатын болса ше. Қазір олар өздері осы нәрсенің бәрін ортаға шығарып отыр да, мен сол себепті ашуым келіп отыр да, неге олар ондай нәрсе істеп отыр деп. Ұлжан, мен саған жеке басымыздағы нәрселерді ортамызда, тогда бәріміздің секреттерімізді айтып бер, не болып жатыр бізде өмірімізде, бәрін шығарыңдар тогда. Ұлжан, секрет емес, мен секрет туралы айтпадым ғой, мен даже білесің ба, в ответ Анелге. Ұлжан, тыңдашы, айтып алайыншы, мен в ответ даже Анел
Анельге историяда салмадым. Если Анельге қатты ренжіп, солай кектенетін болса, мен де салатын едім ғой. Мен Анельдің өзімен шешкім келіп жаздым, звандадым, сағанда айттым. Анельге не болып атыр, сөйлесші, маған не ренжіп жүр деген кезде сен басқаша вообще басқа нәрсені қозғап кеттің. А оказывается, біз екеумізді жаңа кенжені қызғану арқылы солай нәрсе жасаған. Мен әр нәрсені есінде сақтап алмайсың дейсің. Мен злопамятный емеспін. Ондай нәрсені, қарсы нәрсені есім сақтайтын. Ренжімеші, мен кішкене кейбір нәрселерді ұмытып қалсам, оған да айып етпе. Бопты, хорошо, ладно. Мен ешкімге ренжімеймін, ешкімді ренжіткім де келмейді, ауыр сөз айтпаймын. Сіздердің нақты Айжанға реніштеріңіз, кенжемен неге дос болып араласасың? Осы ғой. А, Ұлжан байланыстан кетті ау деймін. Реніш сода болып тұр ғой. Білмеймін, білмеймін, бір жаңа фактор шығып жатыр ортаға. Айрылысқан кезде бәрімізді жылатып кеткен еді осы жерде. Себеп не деп, бізде мына жақта түсінбей қалдық. Бірақ өте қызық, білмеймін. Ұлжанды есіме алатын болсам, бұндай факты естіген Ұлжан Анельге керісінше барда кенжені жермен жексен ет деп кеңес беретін еді негізі Ұлжан. Бірақ Ұлжан өзгерді ме, білмеймін. Анель неге біреудің пікірімен өмір сүреді? Қызық, кенже. Соған жауап бере кетейінші. Ұлжанның егер айтып атқаны шындық болатын болса, Анель ақымақ қыз емес. Анель өз дегеніне пальвом жететін қыз, өз дегенін айта алатын қыз. Эфирде тем более бірінші рет, екінші рет шығып жатқан адам емес. Тем более редакцияда бөтен адам емес. Маған жарайды, маған айтпаса да хотя бы сіздерге айтуға болушы еді, или Венераға да айтуға болушы еді, или жоқ дегеннің өзінде енді мен үйленем деп тұрған кезде айтушы еді ғой, ей, бұның басқа деген, баса қызға деген ой бар, қалай маған үйленбекші деп те ортаға кеп айтушы еді. Біз бір-бірімізді түсініп, мына жерде кәдімгідей дұрыс мақсатта бір-бірімізден қоштасқан болатынбыз. Бірақ енді мүмкін құрбысы басқаша мағынада айтып отқан шығар, бірақ Ұлжанның не дегісі келіп отқанын мен түсініп отқан жоқпын. Бірақ қараш, мысалға кенже жаңа ғана әңгімеңде айтып отырып, менің басқа қызбен осы жерде отырған арақатынас құратын ниетім бар еді дедің. Ұлжан әл, е? Иә, өйткені басында... Ол ниетің қашан болды сенің? Таныстық тоқтағанда. Тоқтағаннан кейін? Иә. Бірден ашылып кетті ме? Сонда бір сондай ойын? Бірдесіне ашылып кеткен жоқ. Ол кезде қалай айтсам болады? Ұқсастық байқадым. Ұқсастық? Иә. Анель мен Жанельдің арасында ма? Есімінен басқа ұқсастық білмеймін мен енді. Оны білмеймін енді. Былай қазір қаншалықта бүйтіп айтқаным, мен де бір адамдарды салыстырғандай болып қаламын. Үйтіп адамдарды салыстырғым келмейді біріншіден. Екіншіден бір ойбай Жанельге деген сезімім бар, ғашықпын деген сөз емес мағына. Жай ғана таныстық тоқтаса енді мен жасы келген адамым, бәрі бетіме басады ғой осы жерде. Ой, сен үйленуің керек, әлі жүрсің үш сезондап, неге үйленбейсің деген сияқты әңгімелер кетеді. Мен барынша өз махаббатымды беруге тырыстым Анельге. Одан кейін үйленуге де тырыстым. Бірақ ол нәрсе шықпағаннан кейін енді жүре бермейсің ғой, уақытты создырып, қашан үйленемін. Енді ол түсінікті ғой кенже, бірақ үміткер не болсын да? Ұлжанның сөзіне сенбейін десем, иә? Қалай ол деп кәдімгідей басыма сыймай жатыр. Бірақ өзің айттың жаңа ғана, менің ойым болды негізі Жанельде деп. А Ұлжан оны қайдан білді? Расымен де әңгіме болды ма Анель екеуінің араларыңда? Расымен де мүмкін қыз өзін құрбандыққа шалып, мына жерде мен жұмыс істеуім керек, мен дайын емеспін деп кетті ме? Кім біледі? Қатты жылап кеткен еді қыз баласы. Біз түсінбедік иә басында, не үшін екеуі екі жаққа кетті, не үшін екеуі жылап жатыр жалпы деп. Жанель мен Анель ұқсас дейді, білмеймін. Есімінен басқа енді екеуі де аққұба қыздар, былайынша мінезі де, түргелбеті де өте-өте әртүрлі қыздар. Анельдің өзінен сұраймыз ау деймін, расымен де кенже екеуінің арасында қандай әңгіме болды, жарнамадан кейін.